Ал Павлодарда тірек қимыл жүйесі зақымданған жандардың емін еркін жүзуіне қолайлы мүмкіндік пайда болды. Бұдан былай олар қалалық шымыр бассейніне келіп, жаңа электрлі пандустың көмегімен денесін шынықтыра алады. Таяуда орнатылған 200 келілік аппаратты алғашқы болып пайдаланғандар қазірдің өзінде жобаның тиімді екенін айтып, жиірек келуге ниет білдіріп жатыр. Бұдан бөлек мұнда жоғарғы қабатқа мініп түсуге арналған жылжымалы платформада жұмыс істей бастады. Бірнеше күн бұрын дәл осындай көтергіш Успен аудандық әкімдігіне де қойылған болатын. Айта кетейік, тек Павлодар қаласының өзінде арбаға таңылған 250 тұрғын бар. Бірер аптадан кейін оларға ыңғайлы уақыт белгіленіп, жүзумен айналысуға қолайлы жағдай жасалмақ. Благодаря подъемнику. Көтергіш құрылғының тиімділігі зор. Кестені қолға алысымен жүзуге жиірек келуге тырысамын.